Армысыздар, достар! Сіздермен бірге Абдуллах Джавахирұлы. Бүгін біз сіздермен Видеолабтан қалай эффекті видеоға эффект қоюды үйренеміз. Өзіміздің мынау қалған видеомызға кіреміз. Осы жақтан ең соңында, ең астындағы соңында эффекты деген бар. Эффекттен қалаған эффектімізді таңдаймыз. Пиксельный эффект ол, мәселен, мына жақта бір адам жүрсе, соның бетін көрсетпейтін эффект. Мынау пиксельный эффект. Пиксельдің эффектіні узорын қалағанша істей аласыз. Міне, осындай төрт бұрыш или үлкен төрт бұрыш, или мынандай. Өзіңіз білесіз. Мына осы жақта эффектіға кіреміз. Пиксельный эффект бізге ұнамай тұрған болса, онда мына жақтан призма деген таңдаймыз. Призма ол тек қана сол осы ортасын көрсетеді. Осындай. Мына жақта эффектіде калейдо деген де эффект бар. Бұл эффект бар нәрсені екеу істеп қояды. Мұны айту қиын, өздеріңіз істеп көріңіздер. Узор деген эффект бар. О төртеу істеп қояды. Міне. Кімге керек болса, қолданыңыздар. Осы төрт эффект бар. Осы мынау да эффект бар, бірақ бұл эффектті тек қана про деп тұр. Тек қана мұны про қолдана алады. Мына жақта размытные деген де бар. Осыны да қойса болады, бірақ осыны да тек қана про деген қолдана алады. Про дегенде осыны ақшамен сатып алу керек. Осы қазір осыны қойып қояйық. Жоқ, бұл видео, бұл эффект маған ұнамайды. Я осы ұнайды. Экспортты басамыз, сохранитті басамыз и сәл күтеміз. Осы экспорт болғаннан кейін осындай болады. Содан кейін біз галереяға кіріп, тура сол нені көре аламыз. Сегодняға кіреміз. Осы жақта осыны көре аламыз. Міне, осындай видео болды. Осы түсірген видеом сізге ұнаған болса, онда лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздерге қандай видеолар керек екенін комментарияға жазып кетіңіздер. Осы видеоға көп 3 лайк жиналса, мен өте счастлив болатын едім. Осы менің көретін адамдарды қайсы орысша түсінетін болсаңыздар, онда комментарияға жазып кетіңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк, осы роликқа лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен Абдуллах Джавахирұлы болды.